Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, ТДК қырғек телеарнасының эфирінде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы бағдарлама тізгінінде мен Жандос Хамза. Осы аптаның бедерінде елде және еліміздің батыс өңірінде болған басты жаңалықтар төмендегідей. Премьер-министр Смайлов өткен аптаның аяғында Қостанай облысына жұмыс сапарымен барды. Министр облыстағы бірқатар нысандарды аралап, жұмыстың жүргізілу барысын қадағалады. Мемлекеттің бизнесті дамытуға деп бөлінген миллиардтары межел жеріне жетіп мақсаттарына сай жұмсалуы тиіс. Былтырғы жылы Атырауда құны 13 миллиард теңге болатын 6 жоба тұралаға. Адай тұлпар патенттелді. Осылайша қазақтың адай жылқысының ерекше қасиеттері заңды түрде бекітілді. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы бір сағат көлемінде толығырақ таныстырмақпыз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Елде болған ең елеулі оқиғаларды елордалық әріптесім Әселім Қалкенінің Астанадан ақпар айдарынан қарайық. Қол жетімсіз ипотека депутаттар үкіметтен төмендетілген пайызбен ипотекалық несие алуға жағдай жасауды талап етті. Суды үнемдейтін уақыт жетті. Әлем болып су тапшылығы тақырыбын жиі қозғап жатса, Қазақстанда әлі де болса суды үнемді пайдалану мәдениеті қалыптаспаған. Диплом сатылады. Біздің елде 4-5 жыл оқып университеттің табалдырығын тоздырмай-ақ диплом сатып алуға болады. Ұлттық қордан балаларға бөлінген қаржы көлемі көңіліңізден шыға ма? Өткен аптаның еншісіндегі маңызды жаңалықтарға шолуымызды Астанадан ақпар айдарында тамашалай аласыздар. Баспана басты мәселе. Пайыздық мөлшерлемесі шарттап тұрған ипотекаға үй алу кезгелген қазақстандықтың қол жететін арман емес. Жалақысы төмен, кірісі шығыстан асып отырған топтар үшін баспаналы болу қиын. Депутаттардың айтуынша, не ауылда үй жоқ, не қалада баспана алмай қиналып жүрген отандастарымыз бар. Ең аз жалақы саналатын 85 мың 100 мың теңге ғана алатын адамдар ипотекалық несиенің бастапқы жарнасын жинай алмай отыр. 20-30% бастапқы жарна өте көп. Ал елімізде жеңілдетілген талай бағдарламалар енгізілгенмен оның игілігін көру де қиын. Себебі жеңілдетілген несиемен ұсынылып отырған мемлекеттік бағдарламалардың ғұмыры қысқа. Я болмаса оған бөлінген қаржы көлемі тауыққа тары шашқандай. Соның бірі 7-20-25 бағдарламасына көпшілік қол жеткізе алмай отыр. 7-20-25 бағдарламасы бойынша 2,5 сағат бұрын сағат 10.00-де ашылып, 10.02-де жабылған. Себебі ұлттық банктен қойылған лимит кесірінен. Бұл бағдарламаға жылына 100 миллиард теңге бөлінеді. Айына шаққанда 8-де 3 миллиард теңге. Осы қаражатты банктерге бөлсек, бір банк тек 70 адамға ғана ипотека несие бере алады. Ал тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамытудың 23-29 жылдарға арналған тұжырымдамасы қалың көпшілікке емес, тұрғын үй кезегінде тұрған мұқтаж жандарға ғана арналған. Әрі бұл бағдарлама аясында тек әкімшілік ұсынған жаңа үйден ғана баспана алуға болады. Ал қазір кейбір өңірде соңғы 2 жылда салынған нысан жоқ. Себебі ондай арзан үйлерді салу үшін қаржы керек. Салдарынан үй кезегі жылжымай отыр. Мәжілісмен Сайлаубай 10 жылдап үй кезекте тұрған осал топтардың мәселесін 2% ипотекалық несие беріп шешуді ұсынды. Үй кезегінде тұрған азаматтардың әлеуметтік жағынан осал топтар үшін ипотекалық несиенің төлем қабілеттігін растаусыз 2%-мен беру қажет. Сонымен қатар алғашқы жарнаны 0%-ға түсіріп, бірінші первичка және екінші вторичка нарықтан пәтер алуына рұқсат берілген дұрыс деп, және пәтер бағасын шектеу болмау керек екен деп тағы да түсінікпен айтамыз. Екінші нарықтан пәтер алуға рұқсат берсек, баға өсіп кетеді деген қорқудың қажеті жоқ. Себебі жоғарыда көрсетілген санаттар саны көлге тамған тамшыдай. Су мәселесі өзекті болып тұр. Қазір ауыз су түгілі ағыл суды үнемдеу керек деп дабыл қағуда мамандар. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сүйенсек, 2030 жылға қарай Қазақстанда су тапшылығы орын алады. Президенттің өзі 2050 жылға қарай тіпті суға өте мұқтаж елдердің санатына кіруіміз мүмкін деген еді. Бүгінде елде 600 мыңнан астам адам таза ауыз суға зәру. Елорданың өзінде су тапшылығы сезіле бастады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, бүгінде 2,2 миллиард адам таза ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Ал Орталық Азия елдері ішінде Қазақстан суды ең көп тұтынатын елдер қатарына кіреді. Тіпті ауыз суды ысырап қылып көлік жууға пайдаланып жатырмыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы қаласындағы сапарында осы мәселені көтеріп, оған жол бермеуді айтқан еді. Әдетте президент айтқан соң қозғалатын шенеуніктер енді автокөлік жуу орындары мен моншаларды суды қайта тазарту механизмін енгізуге мәжбүрлемек. Сол 200 миллион кубқа жетпейтін су көлемі сол жаңағы
сервис орталықтарында автокөліктерді жоуға пайдаланады. Сонымен қатар өзіміздің мончаларымыз бар. Онда пайдаланатын. Сонымен сол кәсіпкерлер сол уақытта міндетті түрде сол құрал жабдықтарды орнату керек. Суды алған суды қайта пайдаланған сөйін қайта оны өндеп, оны қайтан пайдаланды. Повторный использование дейміз ғой. Осы норманы біз су кодексіне кіргізейін деп отырмыз. Үкімет отырысында 2024-30 жылдарға арналған су ресурстарын басқару жүйесін дамыту тұжырымдамасы таныстырылды. Министр бұл құжат су ресурстарын пайдалану тиімділігін арттыруға мүмкіндік береді деп отыр. Бүгінде 1,9 миллион гектар суармалы жерлердің тек 16%-ында су үнемдеу технологиясы қолданылады. Қазіргі жағдайда бұл өте тиімсіз. Енді үкімет фермерлерді су үнемдеу технологияларын қолдануға ынталандыру үшін суару жүйелерін құруға, тамшылатып және жаңбырлатып суару жабдықтарын сатып алуға арналған шығыстарды субсидияламақ. Көп жылдар бойы оларды күтіп ұстауға тиісті көңіл бөлінбей келді. Тұжырымдаманың маңызды бағыты су үнемдеуді ынталандыру. Су тапшылығында және суды тұтынудың артуы кезінде ең алдымен су шығынын азайту мен оны ұқыпты пайдалану өте маңызды. Біз қазір фермерлерге су беру құнын субсидиялап отырмыз. Сондай-ақ су үнемдеу технологияларын сатып алуға жұмсалған шығынның 50%-ын өтейміз. Биыл бұл межені 80%-ке дейін көтеру жоспарланып отыр. 4-5 жыл бойы жоғары оқу орнының табалдырығын тоздырып, тәлім алып, миллиондап ақысын төлеп, диплом алғандардың әрекеті бекер болып жатыр. Себебі ғаламтор бетінде диплом сатылады деген хабарламамен дайын дипломды сатып алып, маман иесі болып шыға келесің. Жалған құжат үшін жауапкершілік бар әрине, бірақ заңды белшесінен басып жүргендер көп. Дипломның ең арзаны 300 мың теңгеден бастап миллионға дейін жетеді. Тіпті дипломның көгі де қызылы да бар. Жалған құжатты жарнамалап отырғандар осы нарықта қаншама жыл жұмыс істеп жатқандарын да жасырмайды. Когда в 2021 году общество было потрясено новостью о том, что в Западном Казахстане женщина... 2021 жылы Батыс Қазақстан облысында жалған дипломмен 10 жыл бойы фельдшер болып қызмет жасаған әйелдің оқиғасынан соң құзырлы органдар мұндай заңсыздыққа жол бермейді деп ойлағанбыз. Алайда 23 жылы жоғарғы оқу орындарының 457 жалған дипломы анықталды. Павлодар облысында 60 факт тіркелді. Екібастұзда медбике жалған дипломмен жұмысқа кірген. Маңғыстауда жалған дипломмен колледжге мұғалім болғандар бар. Солтүстік Қазақстанда 80 педагог жалған дипломмен жұмыс істеген. Отандық бақтағы мәліметтерге сүйенсек, 2022 жылы жалған құжат жасады деген айыппен Қазақстанда 70 адам сотталған, ал 2198 қылмыстық құқық бұзылған. Сол жылы жалған құжат жасағандар саны Алматы мен Алматы облысында көп болса, үшінші орында Астана қаласы тұр. Уже не секрет, что в интернете в открытом доступе действуют сайты, которые предлагают купить. Ғаламторда ашық түрде жоғары оқу орнының дипломы сатылып жатыр. Сатушылар Астанадағы кез келген оқу орнының дипломын ұсынады. Мемлекеттік үлгідегі бланктегі диплом оқу орнының таңбасымен сатылады. Тіпті оқу орындарының тізімі де бар. Оның ішінде президент жанындағы мемлекеттік академия, Еуразия ұлттық университеті, қазатыу, ұлттық өнер университеті, технология және бизнес университеттері бар. Ұлттық қор балаларға бағдарламасы жүзеге аса бастады. 6 миллион 900 мыңнан астам балаға қордан жалпы 695 миллион доллар бөлінді. Үкімет бұл бағдарламаны ұсынғанда балалардың шотына 150-160 доллар көлемінде түсетінін хабарлаған еді. Бірақ көпшілік көріп отырғандай ол сома едәуір азайған. Әр балаға 100 доллар шамасында қаржы түсіп жатыр. Қаржы вице-министрі қордан балаларға түсетін соманың азаю себебін бала санының артуымен байланыстырады. Есептелер бойынша 106 деп айтылған болатын. Я, ол ең бірінші өзіңіз білесіздер 2022 жылы президент бірінші қарашада айтылды, тапсырма берілді. Сол кездегі есептелерге сәйкес, ол кезде балалардың саны 6 миллион 400 болатын. Бүгінде балалардың саны 6 миллион 917 мың. Көрдіңіз бе? Сол есептелерге сәйкес, бүгінде бөлініп атқан қаражаттың сомасы 695 миллион доллар. Оны енді осы 9 миллион 919 131 балаға бөлетін болсақ, сондағысы міне 100 доллар 51-52 центтен шығып тұр. 2006 жылы және одан кейін дүниеге келген балаға жыл сайын ұлттық қордың инвестициялық табысының 50% түсіп тұрады. Табыс есепті жылдың алдындағы 18 жыл ішіндегі орташа сомамен есептеледі. Барлық бала бірдей сома алады. Бала 18 жасқа келгенше шоттағы қаражатты қолдана алмайсыз. Тек 18 жасқа толғанда жиналған қаржыны баланың оқуына немесе баспаналы болуына пайдалануға құқығыңыз бар. Балалардың шотын жарыса тексеріп жатқандар бұл жаңалықты әрқилы қабылдап жатыр. Әлеуметтік желіде бірі жоқтан тәуір десе, енді бірі бала 18 жасқа толғанға дейін 100 доллардан есептегенде 1800 доллар жиналады. Ол қай жыртығын жамайды деп жазып та жатыр. 100 доллар көлемінде қаражат кейбіреулерге
аз болып көрінуі мүмкін, бірақ бұл алғашқы түсім деп айтуға болады. Кейін егер біздің инвестициялық жобалар жақсы болып тиімді болатын болса, ол соманың көлемінде өсуі де мүмкін. Бір үлкен бір қаражат болмаса да, алғашқы бір білім саласында болсын, баспана саласындағы болсын, баспана бағытында болсын, бастапқы сома ретінде бұл көмек беретіні рас. Үкімет жылдар бойы ұлттық қордың қаражатын бюджеттің жыртығын жамауға немесе екінші деңгейлі банктерді қолдауға жұмсап келген еді. Енді балаларға бөліне бастаған қаржыны болашақта инвестициялық айналымға салып жібермей ме деген сұрақ туындайды. Сенаторлар баланың ақшасына тиіспейді деп сендіреді. Қазір ұлттық қорда 57 миллиард доллар ғана бар. Депутаттардың айтуынша, соңғы 8 жылда қордың қаражаты 73 миллиард доллардан 57 миллиард долларға дейін төмендеп кеткен. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, Астанадан ақпар. Өткен аптада оңтүстік облыстарда болған жер сілкінісінен соң президент лезде Алматыға қарай аттанса, ал премьер-министр Әлихан Смайылов атбасын Қостанай облысына бұрды. Тоқаевтың кешегі жер сілкінісі кезінде дереу іске қосылмаған дабыл жүйесін сынап, жауапты орындардың үстінен тексеріс жүргізілетінін ескерткенін ел жұрт түгел естіді. Мемлекет басшысының оңтүстік мегаполиске баруының мақсаты белгілі. Ал Қостанайға Смайылов қандай сапармен барғанының сырына қанығайық. Соңғы уақытта Қостанай облысы қарқынына қарқын қосып, үздіксіз даму үстінде. Бұрын астықтың астанасы саналып, қамбалы Қостанай атанған облыс бүгінде көлік құрастыратын өңір. Сізбен біз мініп жүрген атауы шетелдік болғанымен шыққан жері отандық көліктердің көбі осы облыста құрастырылады. Одан басқа жерінің үсті астыққа, асты түрлі түсті металдарға толы өңірдің өндірісінің де өрістеп, дамылсыз дамуы дұрыс. Елді егінмен қамтып отырған қазыналы өлкенің қазіргі тірлігіне көңіл толатындай. Министр алдымен автокөлік зауытына барып, Қазақстанда соның ішінде Қостанайда құрастырылып жатырған көліктерді өз көзімен көріп, отандық темір тұлпарларға бағасын берді. Астықты аймақ бүгінде басқа да салаларға басымдық беріп, ауыл шаруашылығы өнімдерін арттыруды әр тараптандыруға өте қатты көңіл бөлуде. Дәнді бұршақты дақылдар өңдейтін кәсіпорында болған өкімет басшысы ауыл аманаты жобасының маңыздылығын сөз етті. Жоба ауылдықтардың дамуына даңғыл жол ашып отырғандығына тоқталған министр аталған жоба аясында жұмыс жасауға жергілікті шаруаларға кеңес берді. Премьер-министрдің облысқа жасаған жұмыс сапары жөнінде толығырақ тілшіміз Еркебұлан Нұрпейіс жалғастырсын. Облыстағы автомобиль зауыты өңірдің өндірістік әлеуетін арттырып қана қоймай, жаңа жұмыс орындарында ашуға сеп болмақ. Жаңа автомобиль зауытына аяқ басқан премьер-министр үкіметтің экономиканы әртараптандыруға және өңдеу өнеркәсібінде локализациялауды тереңдетуге үлкен көңіл бөліп отырғанын атап өтті. Қазір бізде машиностроениеде үлкен қарқынмен өндіріс дамып келе жатыр. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 6400 комбайн мен трактор шығарылды. Ол алдындағы жылмен салыстырғанда 20% көп. Ауыл шаруашылық саласына келер болсақ, дәнді бұршақты дақылдар өңдейтін жаңа кәсіпорында болған үкімет басшысы ауыл аманаты жобасының маңыздылығына тоқталып өтті. Аталған жоба ауыл тұрғындарының табысын арттырып, кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған. Жалпы біз көріп отырмыз, ауыл аманаты бағдарламасы өзінің тиімділігін көрсетіп отыр. Былтырдан бастап барлық өңірлерде біз осы жобаны іске асырудамыз. Былтыр 12 мың микронесие берілді, биыл тағы да 100 миллиард теңге бөліп 17 мың несие береміз. Қосымша 17 мың ауыл жерде жаңа жұмыс орны пайда болады. Ары қарай жыл сайын осы бағдарламаны біз кеңейтетін боламыз. Жоба шеңберінде жылына 2,5% 5-7 жыл мерзімге шағын несие беріледі. Мы приобрели 12 голов крупнорогатого скота. Біз 13 бас ірі қара жем шөп сатып алдық. Келешекте шаруашылығымды ет өндіру бағытында кеңейтіп, мал басын көбейткім келеді. Сондай-ақ ет дүкенін ашып, жартылай фабрикаттар жасаумен айналысу ойымда бар. Болашақта өндірістік ет цехын ашқым келеді.
расти. Өңірде жастар жобасы мен стартаптардың арқасында цифрландыру қарқын алып келеді. Студенттер өз жобаларымен бөлісті. В нашем приложении будет 4 основные вкладки, то есть вкладка с университетами, дедлайнами. Біздің қосымшада 4 бөлімше бар. Атап айтсақ, университет, дедлайн, үйпарағы, және емтихан. Сіз таңдаған жоғарғы оқу орны туралы барлық ақпаратты ұсынамыз. Сіздің академиялық нәтижелеріңізді орналастырамыз. Өткен жылы 12 өңірлік IT-хаб ашылды. Биыл тағы 7-ін іске қосу жоспарланып отыр. Премьер-министрдің айтуынша, бұл талантты жастардың басын біріктіретін орталық. Мы специально дали вот беспрецедентные меры поддержки. Біз IT-хабқа салық жеңілдіктері арқылы қолдау шараларын көрсетіп жатырмыз. Хабқа тіркелгендердің барлығы жеңілдіктерді пайдаланып, өз бизнес идеяларын іске асыра алады. Кездесуді ұтымды пайдаланған жастар тұрғын үй мәселесін қозғап, 220 жас қостанайлық үшін бөлек бағдарлама енгізуді ұсынды. И туда мы направим 150 миллиардов тенге, такой вот достаточно большая сумма будет направлена. Біз мұндай қажеттіліктің болуын жақсы түсінеміз, себебі жастарға бірінші кезекте баспана қажет. Осыған байланысты біз 9-20-25 бағдарламасын әзірледік. Біз оны отбасы банк арқылы іске қосамыз, жүзеге асыруға 150 миллиард тенге бөлінеді. Бұл жастардың тұрмысын жақсартуға бағытталған шара. Бағдарлама жыл сайын жұмыс істейді. Әр жылы 8000-ға жуық жас отбасы жеңілдетілген шарттармен баспаналы бола алады. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Аталған ауыл аманаты жобасы Ақтөбе облысында да қарқынды іске асып жатыр. Жаңа бастама басталған бойдақ жылдам жобаны қолға алған жергілікті кәсіпкерлер қазір ауыл шаруашылығы саласын дамытуға өз үлестерін қосып отыр. Мәселен, мал басы санын арттырудан басқа, ауыл шаруашылығы шикізаттарын шикізат күйінде шетелге шығармай, өнімді дайын дүние ретінде өңдеуісі де бірте-бірте өрістеуде. Сонымен қоса жобаясында жылыжай кесенін салуда жанданып келеді. Мысалы, өткен жылығына өңірде 100-ге жуық жылыжай кешен салынған. Ауланың аманаты жобасының жергілікті жерде қызу қолдау тауып отырғанын байқаған билікте бағдарлама бойынша ауыл кәсіпкерлерін қолдауға қосымша қаражат қарастырып, үкімет үстеме ақы бөлуде. Жеңілдетілген несие есебінен ауыл тұрғындары түрлі шағын орта бизнес нысандарын аша алады. Ақтөбелік кәсіпкерлер биыл облысқа бөлінген 12,5 миллиард теңгені игеруге мүмкіндіктері бар. Бағдарламаның жаңа бағыттары туралы толығырақ тілшіміз Айдос Мәлікұлы тарқатып айтсын. Бұл шағын жылыжайды Байрамбай Қадырханов Алға қаласындағы үйінің жанына салған. Ол бұрын вахталық әдіспен жұмыс істегенін айтады. Ауыл аманаты бағдарламасы оған өз ісін ашу туралы көптен бергі арманын жүзеге асыруға көмегін тигізген. Нарықты зерттегеннен кейін ол көкөніс өсіруді шешіпті. Осы былтыр апрель айынан бастап осында егін егіп, мына қияр өсіріп, екі рет өнім алдым. Енді қазіргі таңда мына помидор өсіріп жатыр осы қыс айында. Бұйырса, мартқа бұл өнім беріп бастайды өзі. Ақтөбе облысындағы ауыл аманаты бағдарламасының қатысушылары осындай 100-ге жуық жылыжайды пайдалануға берді. Бұл негізінен шағын кешендер, бірақ олардың өнімдері нарықта импортталған көкөністермен бәсекелеседі. Мысалы, тек Алға қаласында кәсіпкерлер 9 жылыжай ашыпты. Алға қаласынан 80 өтінім берілді. Оның 61-і мақұлданып, 55 жоба қаржыландырылды. Бізде қоғамдық тамақтану, шиномонтаждар, дүкендер ашылады. Мұның бәрі мемлекеттік қолдаудың арқасында. Ауылдағы тағы бір тиімді бизнес асыл тұқымды ешкі өсіретін шағын фермалар. Олардың емдік сүті нарықта үлкен сұранысқа ие. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы хабарлағандай, мал шаруашылығы бағыты бойынша өтінімдер көп түседі. Жеңілдікті несиелер есебінен ауыл тұрғындары ешкі мен қой ғана емес, ірі қара мал, жылқы мен түйеде ала алады. Бүгінгі таңда әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияда мал шаруашылығы бағыты бойынша 2,5% бен 9 миллион теңгеге дейін өтінімдер қабылдануда. Ауыл аманаты бойынша ірі қара, қой, ешкі сатып алуға болады. Ең белсенді аудандар Шалқар, Хромтау және Ырғыз. Ақтөбе облысында ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 1700 бизнес жоба қаржыландырылды. Жеңілдетілген несиелеудің арқасында ауылдарда жылыжайлар, құс фермалары, наубайханалар, техникалық қызмет көрсету станциялары және басқа да шағын орта бизнес нысандары пайда болған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Мемлекеттің бизнесті дамытуға деп бөлген миллиардтары межел жеріне жетіп, мақсатына сай тиісті жұмсалуы тиіс. Себебі осыған дейін
мемлекеттен мал алыңдар деп бөлінген миллиондаған ақшаға мал алмай, оның орнына машина мінгендерді де естігенбіз. Өкіметтің өндірісті өрістетіп, малды көбейтіп, ауылды дамытыңдар деп бөлінген қыруар қаржысын желге шырып, ұқыпсыз жұмсаудың жөні жоқ. Себебі далада жатқан жоба, жерде жатқан қаржы жоқ. Аз пайызбен берілген несиенің әрбір сомасының сұрауы бар. Былтырғы жылы Атырауда құны 13 миллиард теңге болатын 6 жоба тұралаған. Құнды жобалардың жарты жолдан қаңтарылу себебін қазір тиісті орындар анықтауға тырысып жатыр. Алайда құзырлы орындар елде енді мұндай заңсыздыққа жол берілмейді деп белді бекем буынып білегін сыбанып отыр. Себебі қомақты қаржы құйылған жобаларда енді пәрменді күшті прокурорлардың өздері қадағалып, нысан қолданысқа табысталғанша қатаң бақылауды ұстамақ. Мемлекеттен бөлінген миллиардтарды жымқырудың, меншіктеудің небір кілтін тауып жүргендерге бұл прокурорлардың қадағалап отыруы мүмкін бе? Ол туралы Атыраудағы меншікті тілшіміз Нұрислам Омар сөйлесін. Атырау өңірінде құс фабрикасын салып жатырған Ербол Қалдығұлов 9 миллиард теңгеден астам қаржы құйылған жоба аясында жылына 5000 тонна бройлер етін өндірмек, арнайы жұмыртқаларды Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия және Ресей елінен әкелмекші. Ал жаңа кәсіпорын іске қосылса 160 азамат жұмыспен қамтылмақ. При подведении инженерных коммуникаций инженерлік коммуникацияларды жүргізу кезінде арнайы келісімі бар құжаттар қажет болады, бірақ жауаптылардың тарапынан ол дер кезінде берілмей жұмыс тұралады. Кейін прокуратура өкілдері араласып, мәселе бір жақты болды. Осыған дейін аймақтағы инвестициялық жобалар бақылауда болмай, орта жолда қалатын. Енді бұл жұмыс тікелей құзырлы орган назарында болмақ. 2023 жылдың өзінде біз облыста 13 миллиард теңге қаржы құйып, жұмысын жүргізіп жатқан 6 инвестордың құқығын қорғадық. Кемшіліктер көбіне жер теліміне, инфрақұрылымға және жергілікті атқарушы органдар тарапынан берілетін құжаттарға қатысты. Алдағы уақытта Атырау облысында жүріп жатқан барлық инвестициялық жобалар біздің бақылауымызда болады. Қазіргі таңда өңірде құны 5,1 триллион теңге болатын 23 жоба жүзеге асуда. Олардың көбі ағымдағы жылы іске қосылмақ. Нұрислам Омар, Райбек Қуандықұлы, ТДК42 Атыраудан. Жоғарыда өзіміз ауыз толтырып айтқандай, ауылдық жердегі шаруаларды қолдауға арналған жобалар жанданып жатырғанмен, бірақ батыс қазақстандық шаруалар оған шаттан қуана алмай отыр. Себебі облыстағы 5000-нан астам шаруа қожалығы малын бағып, нәсібін тауып отырған жер телімдерінен айырылып қалулары ғажап емес. Жергілікті шенеуніктер шаруаларға жерді заңсыз алғансыңдар деп сөзбен зәбір көрсетіп, келешекте жер телімдерін толық тәркіленетінін ескерткен. Мұнда ескертуді естігенде зәрелері қалмаған шаруалар 13 жыл бұрын берілген жер телімдерінің заңсыз берілгеніне сенер сенбесін білмей дал. Ал сол кезде жерді бөліп берген лауазымды адамдар қызметінде қазір жоқ. Жергілікті шенеуніктердің тарапынан болған қате шешімдердің кесірінен зардап шеккелі отырған шаруалар өткен аптаның аяғында Елордаға барып, баспасөз мәслихатын өткізіп, мәселелерін көтерді. Елордаға барып, елдің алдына шығып, мәселелерін көтерген шаруалардың мәселелері оңынан шешілеме. Мемлекет бұған қандай шара қабылдамақ? Алдағы сюжеттен тыңдайық. Батыс Қазақстандық шаруалар жергілікті шенеуніктердің тарапынан орын алған қате шешімдердің салдарынан мыңдаған гектар жерінен айырылғалы отыр. Елордаға мыңын шаға келген шаруалар бас прокуратурадан көмек сұрайды. Қазіргі уақытта 5000 шаруа бұған дейін пайдаланып келген жерінен айырылғалы отыр. Олар 2011-18 жылдары жергілікті әкімдік тарапынан ешқандай конкурссыз, аукционсыз берілген жерлерді енді қайтарып беруге мәжбүр. Ал бұл жерге шаруалар қыруар қаржы құйып, кәсібін өрбітіп отыр. Егер жер тартып алынса, далада мал бағып, жан бағып отырған азаматтар үшін үлкен соққы болады дейді олар. Батыс Қазақстан облысының үлкен проблемасы былай айтқанда қанша адам жұмыссыз қалды. Былай айтқанда мен былай көріптім. Экономический диверсия сияқты болып тұр. Сонда соншама шаруа қожалықтарға таратып жіберетін болсақ, ол соншама мал қайда кетеді? Олар бана мәскенбетке тапсырады да, олар үйлеріне барып отыру керек болады. Қазір заңға сүйенетін болсақ, мынау 5000-нің үстінен адам малдардың бәрін мәскенбетке тапсырып, ауылдарына барып отыру керек. Себебі ана жерді олар пайдалануға да болмайды.
Фермерлердің айтуынша, жергілікті әкімдік өкілдері жерлеріңді қайтарып, қайта конкурсқа өтіп ала аласыңдар деп отырған көрінеді. Алайда шаруалар ол конкурстың әділ өтетініне сенбейді. Ал кезінде қате шешімді қабылдаған лауазымды тұлғалар прокуратура сот назарынан қалыс қалып отыр дейді. Сол кезде жерді оңды-солды тарату туралы шешім қабылдап, құжатқа қол қойғандардың бірі қазіргі облыс әкімі Нариман Төреғалиев екен. 6-7 миллион гектар жер заңсыз берілген болып есептеледі. Но заңсыз берген, қайталап айтамыз, әкімшілік, аудан әкімшіліктері өйткені заңның тиісті процедураларын қолданбаған. Заңды бұзған солар, шаруалардың ешқандай жазығы жоқ, конкурсқа қатысты, құжатын барлығын тапсырды, ұтып алды, инвестициясын көрсетті, игеріп отыр. Міне, 10 жыл өткеннен кейін, 12 жыл өткеннен кейін анықталып отыр. Бұл кісілерге заңсыз берілген екен. Аудан әкімі Нариман Төреғалиев. Бүгінгіде облыс әкімі Нариман Төреғалиев қол қойған құжат. Заңды бұзды ма? Жауап солар берді. Шаруалардың жазығы жоқ мына жерде. Алмасбек Садырбайдың айтуынша, бұл мәселе бойынша жоғарғы соттың шешімі бар. Алайда халық мүддесіне қарсы шешімді бас прокуратура және жоғарғы соттың төрағасы ғана тоқтата алады. Шаруалар Батыс Қазақстан облысының бұған дейінгі әкімдерінің біраз былықтарында жайып салды. Өздеріңіз білесіз ғой, Кублей жоғарғы соттан ұтып алғанда жоғарғы сот төрағасы қайтарды. Кеше ғана жаңағы бұрынғы әкімдеріңіз кім еді? Күлгенов Батыс Қазақстан облысының әкімі болып тұрған кезде 700 участокты заңсыз берген екен. Бірақ жоғарғы сот о кісінің бергені заңсыз болған менде за сроком давности іс болмайды, жерлерінің бәрі есіне қалады еді. Бізге де нақсілерге сол керек. Срок давности бойынша уже өтіп кетті, өйткені қаулы шық қойды ғой. Енді жоғарғы соттың қаулысы бұзылу керек. Оны бұзатын тек қана генеральный прокурор. Фермерлер парламент депутаттарына да арыз шағымдарын жеткізген екен. Егер жер дауына қатысты талап арызымыз ескерілмесе, Астана қаласында митинг өткіземіз деп отыр. Түбі біздің жеткеніміз осы болады. Ауыл шаруашылығындағы ата кәсіпті жүрген азаматтар мына жерге келіп палатқа құрып жататын болады енді. Бүгінде елде пайдаланылмай жатқан жайылым жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жұмысы қарқынды жүріп жатқаны мәлім. Ендігі мемлекет меншігіне 10 миллион гектар жайылым жерлер мен егін алқаптары қайтарылған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Шаруаларда шарасыздықтан елордада ереуілдетіп елдің алдына шығарған себеп осы. 10-15 жыл бұрынғы жерге жауапты мамандардың тарапынан болған қате шешімдердің салдарынан енді мыңнан астам адам ата кәсібін тоқтатуға мәжбүр. Елордада елдің алдына шығып шағым айтқан жергілікті шаруалардың жанайқайына жергілікті билікте жайбарақат отыра алмады. Осы аптаның басында облыс әкімінің орынбасарынан бастап жерге жауапты өкілдер өңірде де баспасөз мәслихатын өткізіп түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жергілікті шенеуніктер шаруалардың жанайқайын қалай шешіп бермек? Толығырақ тілшіміз Айнар Төлеуғалиқызы тарқатып айтсын. Облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Нұржан Ерболатұлының мәлімдеуінше Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігінің Батыс Қазақстан облыстық жер ресурстарын басқару департаменті кейбір жергілікті атқарушы органдардың 2015-2018 жылдар аралығында шаруа қожалықтарына жер беру туралы қабылдаған шешімдерінің заңдылығын тексерген. Соңынан талап арыздарды жергілікті соттарда қаралып, бірнешеуі ескіргені мерзімнің өтуі негізге алынып, қанағаттандырудан бас тартылған. Алайда департамент тарапынан Қазақстан Республикасы жоғарғы сотына берген кассациялық шағымдары оң шешімін табуда. Жер қатынастары басқармасының басшысы Нұржан Мақсұтовтың айтуынша, мұндай түсініспеушіліктер ең алдымен 2015-2018 жылдар аралығында жерлерді конкурс арқылы беруге қатысты нормалардың нақтыланбауына байланысты туындаған. Яғни жергілікті атқарушы органдар жер кодексінің 43-ші бабын басшылыққа алып, аудандық жер комиссияларының қорытындылары мен жерге орналастыру жобалары негізінде өз шешімдерін қабылдаған. Себебі сол уақыттағы жер кодексінің 48-ші бабында жер учаскелері сауда-саттық арқылы ғана берілуі мүмкін екендігі және 43-ші бапқа сәйкес жер пайдалану құқығын тікелей берудің баламалы нормасы болған деп түсіндірді басқарма басшысы. Осы ережеге қарама-қайшы түрде конкурссыз берілген деп. Сол осы нөмір 290-ші ережені қарайтын болсақ, ол жерде яғни жер учаскелерін сату арқылы нормалар берілген. Тек қана саттыққа шығару жөнінде. Ал біздің аудан әкімдігі шешімі саттыққа беру жөнінде емес қой. Ұзақ мерзімді жалдау шартымен берілген ақысыз түрде.
Сонымен қатар спикерлер бүгінгі күні тек 2015-2018 жылдарға арналған кейбір шешімдердің ғана сотта қаралғаны, 2011-2014 жылдардағы шешімдерге ешқандай органдармен тексеріс жасалмағаны, әзірге Қазақстан Республика жоғары сотының шешімі тек 6 шаруа қожалығына қатысты шығарылғаны, сондай тәжірибе немесе даулы мәселе басқа да өңірлерде орын алғанын жеткізді. Біздер қазір әртүрлі варианттарын қарап жатырмыз, осыны шешіп жалпы тоқтатуға. Брифинг соңында тілшілер тарапынан түскен сұрақтарға толық жауап берілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Конашев, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Құрметті телекөрермен, бағдарламамыздың келесі бөлігінде қаржылық шолу айдары, айдар шолушысы Айнұр Төлеуғалиқызы. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары. Алдағы бірнеше минутта мен сіздерді экономика саласындағы бір қатар ақпараттармен таныстыратын боламын. Ендеше экраннан алыс кетпеңіздер. Бюджеттен спорт түрлеріне қанша қаражат бөлінеді? Туризм және спорт вице-министрі Серік Жарыспаев елімізде спорт түрлерін дамыту үшін қанша қаражат жұмсалтын мәлім етті. Спорт саласына жалпы облыстық, жергілікті және республикалық бюджеттерді қоса алғанда шамамен 290 миллиард теңге қаражат бөлінеді, деді вице-министр мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитеті отырысынан кейін. Оның атап өтуінше, биыл қаржыландыру сомасы бұған дейін белгіленген деңгейде қала береді. Бірақ мемлекет тарапынан қаржыландырылатын спорт түрлерінің саны қысқарылатын болды. Біз қаражатты шашып жібермеу мақсатында оны шоғырландырып, басымдыққа ие спорт түрлеріне жұмсағымыз келеді. Бұл олимпиадалық спорт түрлерімен айналысатын нысандар саны арттырады, олимпиадалық спорт түрлері ішіндегі бәсекелестікті жандандырады. Бүгінде олимпиадалық спорт түрлерінен кетіп жатқандарды да көріп отырмыз. Жалпы бөлінген қаржының жалпы сомасы қалады. Ол олимпиадалық спорт түрлері арасында бөлінеді, деді Серік Жарыспаев. Айта кетейік, мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінде Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне дене шынықтыру және спорт мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу, сондай ақ нормаларды шектен тыс заңнамалық реттеуді алып тастау туралы заң жобасы талқыланды. Биыл Атырау облысына шамамен 5000-ға жуық шетелдік жұмысқа келеді. Бұл туралы Қазақпарат агенттігі мәлімдеді. Мамандардың берген ақпаратына сүйенер болсақ, 5000-ға жуық шетелдік мұнай-газ өндірісі бойынша қызметке келеді, және олардың міндетті түрде дипломы болуы шарт екен. Шетелдіктердің басым бөлігі мұнай-газ өнеркәсібіндегі кәсіпорындарда жұмыс істемек. Атырау облыстық жұмысты қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бас маманы Абай Сәрсенғалиевтің айтуынша, шетелдіктер ақш, Ұлыбритания және Англия мемлекеттерінен, сонымен қатар Түркиядан келінетіні анықталып отыр. Биыл Атырау облысындағы мұнай-газ саласындағы компанияларда жұмыс істеу үшін 4765 шетелдік келеді. Оның ішінде 69 шетелдік басшылық қызметке атқарады, ал 865-і бөлім басшысы, 3041 маман, 90-ы қарапайым жұмысшы ретінде қызмет атқармақ, деп хабарлайды Абай Сәрсенғалиев. Оның айтуынша, шетелден келетін мамандардың дипломы еңбек өтілі болуы қажет. Мұның бәрі арнайы комиссия отырысында қаралады. Комиссия құрамында көші-қон, білім саласының, еңбек инспекциясының мамандары бар. Шетелдік маманға рұқсат алу үшін әр кәсіпорын салық төлейді. Салық мөлшері автоматты түрде есептеледі. Қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары біз одан әрі қарай жалғастырамыз. Астана мен Алматы қалаларында Яндекс такси мобильді қосымшасы арқылы клиенттерді жеткізетін жүргізушіге арналған жаңа жоба қолға алынды. Бұл туралы қаржы вице-министрі Ержан Біржанов мәлім етті. Мемлекеттік кірістер комитеті Яндекс такси қызметімен бірлесіп, Астана және Алматы қаласында такси жүргізушілеріне арналған пилоттық жобаны іске қосты. Жобаға 4400-ден астам такси жүргізушісі қатыса алады. Осы жылдың қаңтар айында 2 миллион 800-ден астам таксист қосылады, деді Ержан Біржанов орталық коммуникациялар қызмет алаңында өткен баспасөз мәслихатында. Оның айтуынша, пилоттық жоба жыл соңына дейін жүзеге асырылады. Сонымен қатар, брифинг барысында алдағы уақытта Glovo, InDriver тағы да сол сияқты клиенттерге қызмет көрсететін компанияларға пилоттық жоба қарастыру жоспары туралы мәлімдеді.
Одан бөлек такси жүргізушілер үшін пилоттық жобаның артық тұстары түсіндірілді. Таксопарктердің делдалдық қызметтерден алып тастау, бұл ақша қаражатын үнемдеуге және оларды салықтар мен әлеуметтік төлемдерді төлеуге бағыттауға мүмкіндік береді. Тесінше жүргізуші әлеметті қамсыздандыру жүйесіне тартылады. Жеке кәсіпкер ретінде тіркеуді оңтайландыру органдарына бармай-ақ, нақты алынған кірістің 1% мөлшеріне салық төлеу, ал қызметкерлеріне кіріскен салық 10% көлемінде ұсталады. Салық есептілігін ұсыну бойынша міндеттемелердің болмауы шарт. Тақырыпты одан әрі қарай жалғастырамыз. Естеріңізде болса, жыл басынан берді Каспи қосымшасы арқылы төлем жасауда бірқатар кедергілерге тап болдық. Осы туралы арнайы Астанада брифинг өтіп, бұл мәселенің жоқ екенін мамандар мәлімдеді. Мобильді аударымдарды туыс таныстар арқылы қабылдауға ешқандай тыйым жоқ. Бұл туралы Қаржы министрлігі хабарлады. Елімізде мобильді аударымдар бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Жеке тұлғалар арасында мобильді аударымдарды туыстары әріптестеріне жіберу арқылы қабылдауға тыйым жоқ. Ал мобильді аударымға жатпайтын қызмет түрлер төлемі терминарқылы жүзеге асырылуы тиіс. Бұл жеке тұлғаның кәсіпкер екенін білдіреді, деді қаржы вице-министрі Ержан Біржанов орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында. Сонымен қатар вице-министрдің айтуынша, қазір ел аумағында мобильді аударымдарға қатысты түсіндіру жұмыстары одан әрі қарай жалғасып жатыр. Оның қатарында базарлар, сауда үйлері мен бизнес объектілері бар. Бұл жеке кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстарын өткізіп, жұмыстарды одан әрі қарай жандандырып жатырмыз. Келесі жылдан, яғни 2025 жылы жеке кәсіпкер ретінде тіркелгендер туралы мәліметтерді жинаймыз. Сол арқылы кәсіпкерді заңды еңбек етіп жатқаны анықталады, деді спикер. Ел аумағында жеңіл өнеркәсіп өндірісі одан әрі дамып келе жатыр. Мәселен, өткен жылы Қазақстанда ыдыс, әйнек, жуғыш сұйықтықты өндіру процесі бірнеше есеге көбейген. Ел аумағында ыдыс, әйнек, жуғыш сұйықтықты көбірек өндіре басталды. 2023 жылдың қаңтар-қараша айларында Қазақстанда жуғыш заттарды өндіру 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 25.9%-ке өскен. Жоғарыда аталған тауардың 18.3 мың тоннасы өзімізде өндіріліпті. Сондай-ақ жуғыш заттардың импорты 32.1%-ке өскен. Мәселен, өткен жылдың 11 айында 162.6 мың тонна өнім импортталған. Оның 23.1 мың тоннасы 2022 жылғы қаңтар-қараша айларындағы көрсеткіш. Сырттан әкелінген өнімнің нарықтағы үлес салмағы 89.9%. Бұл ретте аталатын өнімдердің экспорты 26.2%-ке өскен. Өткен жылдың қаңтар-қараша айларында 19 мың тонна жуғыш зат экспортталған. Сонымен қатар 11 айда ішкі нарықта 161.9 мың тонна өнім сатылыпты. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 32.1%-ке артық. Ел аумағында биыл коммуналдық тарифтер бағасы көтеріле ме? Көтерілсе, қанша процентке көтеріледі? Бұл туралы мәжілісте мәлім болды. Қазақстанда коммуналдық қызметтердің тарифтері қаншаға көтеріледі? Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров 30 қаңтардағы үкімет отырысының қорытындысы бойынша өткен баспасөз мәслихатында 2024 жылы коммуналдық қызмет тарифтерінің шамамен қаншаға өсетінін мәлімдеді. Оның айтуынша тарифтік бағдарлама 7 жылға есептеледі. Жыл сайын тарифтерді түзету күтіледі. Яғни егер бізге барлығын шұғыл түрде жаңарту қажет болса, 1-2 жыл ішінде тарифтердің өсуі айтарлықтай бірнеше есе болар еді. Бұл жерде халық үйренсін, инфляцияның шарықтап кетуіне жол бермеу үшін кезең-кезеңімен бұл жұмыстар атқарылуда, деді Қуантыров. Сондай-ақ, мердігерлік және құрылыс ұйымдарының барлығын физикалық түрде жаңартуға уақыты болу үшін тарифтерді кезең-кезеңмен көтеру жүргізілуде екенде мәлімдеді. Міне, қымбатты телекөрермендер, осы аптадағы қаржылық шулы айдарына келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі демалысқа дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше, теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Соңғы жылдары шаруалардың шабындығын отап, жайылым жерлерін жайпаған киік мәселесін реттеуге биліктің де киліккенін білеміз. Киілік қана қойған жоқ, билік шаруалардың ыңғайына қарай иілікті. Кейінгі кездері киіктің шектен тыс көбеюінен шабындығымыздан айырылдық. Мал азығынсыз қалдық деп шырылдаған шаруалар қоймастан шағым айтқасын мемлекет басшысы мәселені
екі жақты да оңтайлы шешуді министерлікке тапсырғаны мәлім. Оңтайлы шешудің жолдарын екі жыл ойланған еліміздің экология министерлігі көбейген киіктердің санын қолдан қысқартып, ақбөкендерді азайтуымыз тиістеп, дала тағысын стоп союға рұқсат берілді. Лимит белгіленді. Стоп сойғанда қан қасап қырылып, қан сасмай, ешқандай ысырап болмай, еті де жеңсік ас есебінде консервіленіп, ел игілігіне кәдеге асырылуы тиіс делінген. Алайда шенеуніктер тарапынан бір шешім шығуын демдерін іштеріне тартып, тосып, алақандарын ысқылап, облыс-облыста отырған ақбөкендерді аулауға қалай рұқсат берілсімен қасқырдай бас салғандарын қайтерсің. Бүгін де әртүрлі әлеуметтік желілер арқылы тарап жатырған суреттерді көргенде тіпті жаның түршігеді. Қан сасыған дала, ел аумағынан ауып жатырған жануарлар, таудай бойып, үйіліп, сойылып, үлгермей сасыған киік төшкесі жоғарыда қабылданған қасиетті жануарларды қолдан реттеудің бүгінгі көрінісі. Жақында ғана бірқатар баспасөз беттерінде табиғат жанашырлары дабыл қағып, ақбөкендердің ел аумағынан ауып жатырғандарын айтып, азарда безер болғандары жазылғанмен жоғарыдан тапсырма түсті ме, ол да жылы жабылған сияқты. Бүгінде атыраулықтарда ақбөкен атуға кіріскен бригадалар жұмысына түбегейлі наразы. Олар жауаптылардың киікті өлтіргенімен қоймай, шек қарындарын енді далаға шашып, жайратып кетіп жатырғандарын айтады. Ақбөкендерге жаны шыққан атыраулық шаруалардың шағымын әрмен қарай тілшіміз тарқатсын. Махамбет ауданының тұрғыны Жұмажан Біләшіп соңғы уақытта қора маңында жүру мүмкін еместігін айтады. Себебі ақбөкеннен ақша жасауға кіріскендер оның етін алып, ішек қарнын тастап кете беретін көрінеді. Неге былай-былай жүретін охота өздері де көп, атып атқан да бар. Ал түн атады, ал бір жылқыма тиіп, оғы тиіп, жараланып, сойып алдым. Енді көп қой, қайсы бірін, қай кім жүргенін білеміз. Ақса жүрген де көп, патранка жатқан да көп болады енді. Кім атқаны ол дәлел жоқ. Машинаң ізі жетеді ол. Қай бір машинаңызды табамыз. Жалпы мұнайлы өлкеде 50 мың киік атуға рұқсат берілген. Бұл жұмыспен 6 бригада айналысуда. Атылған жануардың бір данасына 5825 теңге алатын көрінеді. Жауапты мекеме ақбөкеннің ішек қарны міндетті түрде жиналады, жұмыс барысы бақылауда дейді. Ет өңдеу мекемелері енді өздерінің жұмыстары бойынша ол киіктер тушқыларын өңдеп сақтап өздері сатады. Енді қазіргі таңда аңшылар бригадалары бір бригада келіп киіктерді атып сол жерде сойып ет өңдеу мекемелеріне алып кетіп жатса, келесі бригада келіп ол ішек қарындарды обязательно жинап кетеді, жинап алады. Жинамаса ескерту жасалады. Киік ату 10 қаңтарда басталған. Етін қабылдаумен өңірде 3 мекеме айналысады. Ал мүйіздерін Охотозоопром мекемесінің қызметкерлері жинап, Алматы қаласындағы бас кеңсеге тапсыратын көрінеді. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТТК 42, Атыраудан. Бүгінде атпаптап жүйрік жарыстырған ағайындардан сұрар сүйіншіміз бар. Жуырда ғана қазақтың бренді болып табылатын ғадай жылқысы патентталды. Күні кеше ғана Дубайда өткен дүбірлі додада дүйім жұртты аузына қаратып, алдына қара салмаған жүйрігіміз Кабир ханның елдің мерейін астып, атағымызды аспандатқанын барлығымызда көрдік. Осылайша қазақтың адай жылқысының ерекше қасиеттері енді заңды түрде құжатталып бекітілді. Айта кетейік, 2022 жылы ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев адай жылқысының дербес тұқым ретінде ғылыми тануды тапсырған болатын. Маңызды құжатты тапсыру рәсіміне қатысып қайтқан маңғаз өлкедегі әріптесіміз Жасұлан Мұқандар қатысын. 1400 астам адай жылқысын зерттеген сарапшылар бұл тұлпарлардың ерекшелігін растаған. Адай тұқымының жылқылары қатал табиғи, климаттық жағдайларға жақсы бейімделген. Тіпті оның жүріспен мініске төзімділігіне кезіндегі патша әскері де қызыққан екен. Көзге түскен тұлпарлар Каспийдің ащы суын ішіп сарапшыларды таңғалдырыпты. Зерттеушілер жылқылардың генетикалық құрылымын анықтау үшін ғылыми сынақтан өткізді. Кендірлі ауылында өткен халықаралық турнирде адай тұқымда қазақ жылқысы өзінің ерекше қасиеттерін
көрсете білген. Онда Қазақтың адай жылқысын халықаралық ат спорт федерациясының 6 төрешісі, оның ішінде Біріккен Араб Әмірлігінің сарапшылары бағалаған. Зерттеу жұмыстары өте ұзақ мерзімді талап етеді. Мен қателеспесем, адай жылқысы 50-60 жылдары зерттеліп басталған. Сол кездегі ақпаратта бұл тұлпарлардың ерекшеліктері жазылған. Айрықша құқықтардан басқа патентесіне 30 жылдық қауіпсіздік мерзімі берілді. Патенттер тек адай тұқымына ғана емес, оның екінші типі мен үшінші желісіне де тапсырылды. 2022 жылы жарыстарда қазақ жылқысының адай тұқымы өзінің табандылығымен айрықша мінезін көрсетті. Сол кезде Маңғыстаудан барған Көкмойнақ командасы адай жылқысымен 1200 шақырым жүріп өтіп, Ұлы Дала жорығы республикалық марафонында бірінші орынды иеленді. Ал 2023 жылы осы марафонда маңғыстаулық адай жылқысының шабандозы Астанадан Түркістанға дейін 1300 шақырымды небәрі 98 сағат 44 минут 47 секундта бір атпен жүріп өтіп рекорд орнатқан. Президенттің тапсырмасына сәйкес атқарылатын істерді жүзеге асырған әріптестеріме, аталған орталық мемлекеттік органына келіп отырған әріптестерімізге ерекше ризашылығымды білдіргім келеді. Қазақтың асылы ер қанаты ат дегендей, осы атқа деген құрметімен бүгінгі дәрежеге жеткізуге ат салысқан сейістер, атбегілердің армандаған ойлары, армандары орындалып отыр бүгін. Қазақтың адай жылқысы дербес тұқым ретінде танылды деп жариялаған мен, оның артында енді тынбас еңбек тұр. Оның тұқымын әрі қарай дамыту, әрі де танымал қылу, селекциялық жұмыстарды жалғастыру істері тұр. Бүгін мен іс бітіп қалмайды. Қайта бүгіннен бастап әр қарай жаңа серпін алу керек. Ұлттық зияткерлік меншік институты әрқашан ұлттық брендтердің қорғалуы мен сақталуын мұқият қадағалайды. Тұқымның жаңашылдығы, ерекшелігі мен біртектілігі, сонымен қатар ғылыми, патенттік критерийлерге сәйкестік оның ұлттық брендке айналуына мүмкіндік берген. Жасұлан Мұханов, Ғали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Заман бұзылды ма, әлде адам бұзылды ма, әйтеуір соңғы кездері бұрын соңды ел естіп, көз көріп, құлақ естімеген зұлымдықтардың небір түрін естейтін болдық. Жоғарыда сөз еткен зорлық, зомбылықтың өзі аз болғандай, енді ел ішінде буллинг, лоудомания дегенде жау пайда болды. Бейне бір бірінен бірі балалап жатқандай, бұрын соңды естімеген осындай бейтаныс терминдер қоғамда орын алып жатырғасын санаға сігіп, ойға орныға да бастағандай. Отбасында зорлық зомбылық көрген бала боулингке бой алдырып, лоудоманиямен айналыспасына кім кепіл. Осы аптада Батыс Қазақстан облыстық қоғамдық келісім мекемесі мен ассамблея жастары ұйымдастырған іс-шара күн тәртібінде күйіп тұрған осынау мәселені бірлесе талқылады. Бұл талайды тура жолдан тайдырған құмар ойындардың кесірі. Басқосуда ортаға салынған осынау бассыздықтар туралы әрмен қарай тілшіміз жалғастырсын. Бүгінде құмар ойындардың құрбаны болғандар көбейген. Олардың дені оң соңын танымаған өрімдей жастар. Мамандар құмар ойынмен қатар қаржы пирамидаларының құрығына ілініп, кірнектеп тапқан алаяқтарға апарып беріп жатқан азаматтардың саны артқанын айтады. Заң ойын бизнесінің зардабын жоюға бағытталған кешенді шаралар қолға алынғанымен, жұмысқа әрекетін жасырын түрде жүзеге асыратын азаматтарды түрлі айламен тұқыртатын болған. Тіпті бұған жастар көп отыратын әлеуметтік желілердің әлеуетін пайдаланады. Осы орайда шараны ұйымдастырушылар ақпараттық түсіну жұмыстарының маңыздылығына тоқталды. Сонымен қатар ойын құмарларға арналған оңалту орталықтарының облысқа қажеттігі де айтылды. Настоящее время в Казахстане у нас өте өзекті мәселе көтерілуде. Ойын құмарлық туралы отбасында айтылып, тәрбие талбесіктен бастау алғаны дұрыс. Және өңірге де оңалту орталықтары қажет деп санаймын. Қазір ондай орталық Астанада бар. Еліміздің түкпір-түкпірінде болса нәтижеге қол жетер еді. Жауапты мамандар ойынға тәуелділік құрбандары көбінесе жастар екен, ал заңсыз ойын бизнесіне қарсы күрестің нәтижесі тұрғындардың санасына байланысты екенін айтады. Шарада осы тақырып терең қозғалған бейнеөзек жиналғандар назарына ұсынылды. Және де бүгінгі жиын барысында одержимость деректі фильмнің көрсетілімі болады. Осы фильмда жаңағы осы лудоманияға тәуелді болған жандар өздерінің тарихымен, өздерінің қалай ойынға келгендерін және де одан қалай арылған
дарын айтып өтеді. Бүгінгі кешке біздің өңіріміздің студенттері және де мектеп оқушылары қатысуда. Экономикалық тергеу департаментінің мамандары кибер қадағалау жүйесі арқылы әлеуметтік желілерге үнемі мониторинг жүргізіліп, күмәнді сайттар бұғатталатынын жеткізді. Сонымен қатар сала өкілдері соңғы 2 жылда аймақта ойын бизнесіне қатысты қылмыстық әрекеттердің тіркелмегенін айтқанымен, оңай олжа табуға құмар жандардың қарасы қалың екенін де тілге тиек етті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жоғарыда сюжетте өздеріңізді естігендей, буллинг, лудоманиясында зорлық, зомбылықтардың түрі әлі де қоғамда кеңінен орын алуда. Осы аптада еліміздің бірқатар өңірлерінде жасөспірім бойжеткенге зорлық, зомбылық жасамақ болған көршісі қолға түсті. Ол туралы алдағы қауіп-қатер айдарында Айдар шолушысы Айдос Мәлікұлы тарқатып айтады. Ал құрметті телекөрермендер, мен өздеріңізбен келер жексенбіге дейін қоштасамын. Келер жексенбіде амандықпен жүздескенше әртүрлі апаттар мен алаяқтардан аман болыңыздар, абай болыңыздар. Армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Маңғыстау облысы Жетібай ауылында ағасы мен қарындасын бірнеше жерден пышақтап, артынша 14 жасар қыз баланы зорламақ болды деген күдік ұсталды. Ол қазір сотқа дейінгі қамау изоляторында. Ағалы қарындастың жағдайын дәрігерлер орташа ауырлықта деп бағалады. 20 жастағы жас жігіт 30 жерден пышақталған, ал қарындасы 18 жерден суық қару жарақатын алыпты. 2004 жылы туған азаматта бірнеше екі жақты тесілген кеуде жарақаты бар. Және сол жақ өкпенің төменгі бөлігі пышақталғаны анықталған. Ал 2010 жылы туған жасөспірімнің қабырғасы асқазанында бірнеше рет пышақпен жараланған белгілі болды. Оқиға 23 қаңтар күні тіркелді. Қазір тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Облыстық полиция департаменті мен Қараке ауданы Жетібай кентінің тұрғынына қатысты кәмелетке толмаған жасөспірімнің екі рет өлтіруге және зорлауға оқталды деген дерекпен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Масан күйде болған қылмыскерлердің құрбандары, көршілері, жас жігіт пен оның қарындасы. Күдікті қамауға алынды. Тергеу барысы бақылауда. Тағы да қыз зорлау фактісі. Өткен жылы қызды пышақтап зорламақ болған қылмыскердің ісін сот өзгеріссіз қалдырды. Үкім өткен жылы жабық сотта оқылды. Қылмыскерге 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Зорлыққа көнбеген қызды 5 рет пышақтаған қала тұрғынының деструктивті діни ағым өкілі екені белгілі болды. Осыған дейін хабарлағанымыздай, жұмысынан түнде шыққан бойжеткенді бейтаныс жігіт көшеде зорламақ болған. Бірақ дегеніне көнбеген қызды тамағы мен бетінен 5 рет пышақтап қашып кетеді. Кейін тұтқындалған соң айыпталушы бала шағасы барын өзінің мас болғанын айтып ақталыпты. Бөрлі аудандық полиция бөлімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 24-ші бабының 3-ші бөлігі 123-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізді. Ол өзіне таған айыппен келіспей облыстық сотқа шағымданған. 31 января 2024. Исатаевтың ісі кеше қаралды. Облыстық сот бұған дейін шығарылған үкімді өзгеріссіз қалдырды. Жәбірленуші тарап қыз зорлау фактісі бойынша істің қаралғанын қалаған едік. Алайда айыпты тараптың да арызы өзгеріссіз қалды. Атырауда жеңіл көлік өзенге батып кетті. Ішінде 2 адам болған. Салдарынан 31 жастағы көлік жүргізушісі оқиға орнында қайтыс болды. Ал 2006 жылы туған жасөспірім ауруханаға жеткізілді. Қайғылы жағдай қала маңындағы Көк Арна ауылының тұсында орын алған. Оқиға орнына 9 құтқарушы мен 4 техника жұмылдырылды. Согласно проведенному опросу очевидцев и родственников, водитель... Куәгерлер мен ағайындардың айтуы бойынша жүргізуші көршісімен балық аулауға мұз үстіне көлікпен шыққан. Сөйтіп жылымға түсіп кеткен. Бұл жер жылда қатпайды. Сондықтан тұрғындарды сақтануға шақырамыз. Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданы Ботақара кентінде 2 қабатты үйде газ жарылды. Салдарынан көп пәтерлі үйдің 2-ші қабаты опырылып түсті. Үйдің астынан 7 адам шығарылды, 5-еуі ауруханаға жеткізілді. Тағы 2-еуі қиранды астында қалған, өкінішке орай оларды құтқару мүмкін болмады. Төтенше жағдайлар министрлігі мәліметінше, өткен тәулікте 142 шақырту келіп түскен, олардың ішінде 76-сы өрт, 66-сы авариялық құтқару жұмыстары. Құтқару жұмыстарын жүргізу кезінде қирандылардың астынан 5 адам құтқарылып, 2 адамның денесі шығарылды. Құтқарылғандардың ішінде 3-еуі бала. Қазіргі таңда азаматтар 2-еуінің жағдайы ауыр, 3 баланың 2-еуі түнгі медициналық жәрдем көрсетілгеннен кейін
атаналар үйлеріне алып кеткен, біреуінің жағдайы қазіргі таңда бір қалыпты. Жалпы құтқару жұмыстарына 139 жеке құрам және 32 техника бірлік жұмылдырылды. Орал қаласында 1995 жылы туған тұрғынды жезөкшелікпен айналысуға итермелеген азамат ұсталды. Күдікті бұл әрекетін жәбірленушіге күш көрсету арқылы ұзақ уақыт бойы жасап келген. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру шаралары кезінде күдіктіні қолға түсірді. Жезөкшелікпен айналысу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қазақстан Республикасы қылмыстық процесті кодексінің 201 бабына сәйкес өзге мәліметтер жария етуге жатпайды. Оралдағы сәби балабақшасында шкаф құлап 5 адам жарақат алды. Оның 4-і сәби. Зардап шеккендер қазір ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша 2018 жылы туған қыз балалардың денесі, ал 1976 жылғы балабақша қызметкерінде жамбастық жұмсақ тіні көгерген. Науқастар медициналық тексерістен кейін амбулаториялық ем алу үшін үйлеріне жіберілді. Әлеуметтік желіде тараған ақпаратқа сүйенсек, мектепке дейінгі білім беру ұйымы комиссия алдындағы дайындық шарасын жүргізіп жатқан көрінеді. Бүгін түс кезінде облыстық көпбейінді балалар ауруханасына жедел жәрдем көліктерімен 4 бүлдіршін жеткізілді. Оларды кезекші травматолог, нейрохирург, мамандар қарап шықты. Кеуденің иық тұсының ауырсыну белгілері болды. Рентген қорытындысына сүйеніп, денсаулық жағдайы тұрақты болуына байланысты балалар үйлеріне жіберілді. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп келген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.